Жаңа жыл мерекесін жайықтың жағасындағы жалпақ жұрт та бар сән салтанатымен қарсы алды. Нұрлы жолда берекелі жаңа жыл атты мерекелік шара қаланың қақ ортасындағы Абай алаңында өтті. Өнер ұжымдары қойған шоу бағдарлама барысында жылқы жылының жетістіктері еске алынып, қазақ елінің қой жылынан да күтері мол екені айтылды. Жиылған жұртшылық жыл кейіпкерлері ақ қалалар мен ақ шағарлар және аяз аталар шеруін тамашалап мәре-сәре қызыққа кенелді. Қызылды жасылды киінген сайқымазақтар балалардың көңілі ауласа эстрада өнерпаздары жаңа жыл түнін әсем әуенге бөледі. Алдағы күннен мол үміт күттірген кеш мерекелік отшашумен түйінделді. Жалпы оралдықтардың ортақ тілегі биылғы қыста қар қалың жауып өзен көліміздің арнасы толса елімізде бейбітшілік пен береке бірлік болса дегенге саяды. Жылқы жылында өте ризамыз, келесі келетін қой жылында осы мына халықтың ризашылығындай, халықтың бейіліндей еліміз ырысты болсын, жеріміз бай болсын, мына кеше ғана жауған ақ қар сияқты ұлпа қарымыз көп болсын, елімізде егін болсын, байлық болсын, мына нұрлы жолда барлық халқымыз нұрланып өмір сүре беруге жасын. Табыстарымыз көтеріліп, жақсарып жатыр. Енді келесі қой жолында біздерге жақсы табыстар әкеліп, семейларыңызға бақыт, қуаныш, құт береке әкеле берсін. Бәріңізге де жаңа жыл құтты болсын.